Оңыз Қазақстан облысы ішкі істер департаменті көші-қон қызметі басқармасының бастығы істі болды. Лауазымды тұлға ауғанстандық 4 адамға еліміздің азаматтығын әперу үшін пара алып жатқан жерінде қолға түсті. Сұрақсы сол Қазақстан азаматтығын алуды адам басына 3 миллион теңгеге бағалапты. Аталған іс бойынша қазір тергеу шаралары жүріп жатыр. Кеше оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасы және ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің қызметкерлері бірлескен операция жүргізді. Шара барысында ішкі істер департаменті көші-қон қызметі басқармасының бастығы Төлегенұлын ұстады. Күдікті Шымкент қаласындағы уақытша ұстау изоляторында қамауға алынды. Қазір бұл іс бойынша тергеу амалдары жүргізілуде.